Ридер халқы қаладағы жылу электр орталығының директорына қатысты қылмыстық іс қозғалсын деп құзырлы органдарға хат жазды. Ел президентінен де назар аударуды сұраған тұрғындар бүгін жылу тіпті дұрыс бермегенін айтты. Арнамызға хабарласқан азаматтар үйдегі құбырлар қатып, тіршілік ету мүмкін болмай барады деп дабыл қағуда. Аязды Алтайдағы жылу сұраған жандардың жан айқайын әріптесім Жан Болат Санияз тыңдап келді. Риддердегі жылу орталығындағы апат қарашаның 5-ші күні болған еді. Содан бері бір айға жуықтады. Қалаға әлі толық жылу берілген жоқ. Шенділер жағдай реттеліп қалды дейді. Бірақ тұрғындардың айтар уәжін тыңдасаңыз, жаныңыз түршігеді. Город на сегодняшний день полностью без отопления. Мы замерзаем. Бүгінгі күн қала түгелдей жылусыз. Біз әбден қатып қалдық. Үкіметтен көмек сұраймыз. Жылу орталығын жөндеп жатқандарын айтады, бірақ одан қайыр жоқ. Бір амалын тапсаңыздар екен. Жылусыз қиналған ел Ридер жылу электр орталығының жетекшісіне қатысты қылмыстық іс қозғалсын деп құзырлы органдарға арыз жазған. Тоңған жұрт бір адамның салғырттығынан күллі бір қаланың халқы зардап шеккені ескеріліп, енді мұндай жағдайдың қайталанбауы қатты қадағалануы қажет деп есептейді. Үйдегі құбыр қатып қалған, оны жібітіп алдық, бірақ одан қайыр жоқ. Отырған кейпіміз мынау, жылу дұрыс берілмегеніне бір айдан асты ғой, кінәлілер жауапқа тартылсын. Неделю вот с таким горлом человек беременный положение. Суықтан тамағымның ауырғанына бір апта болды, өзімнің аяғым ауыр. Балаларым мен жолдасымда тұмауратып жатыр, бәрі осы суықтан. Әкімдіктен келгендер үйдегі құбырларың бітіп қалған шығар дейді. Жылу бере алмай отырғандарына қарамай, енді бізді кінәлағысы келеді. Ал әкім жылу орталығы жөнделіп жағдай реттелуге жақын деді. Котел номер 5, он будет запущен, планируется 5 декабря. 5-ші қазандық 5-ші желтоқсан күні қосылады деп жоспарлап отырмыз. Қазір орталықтағы 3 жылу беру қазаны жұмыс істеп тұр. 4-ші қазан қосуға дайын, ал соңғысын жөндеп жатырмыз. Әкім айтқандай, орталықтағы қазандықтың бәрі қосылса, жылу жайы бәлкім реттелер. Бірақ оған дәл қазіргі жағдайға куә болып отырған халық сенбейді. Шығыс Қазақстаннан Жан Болат Санияз, Атамекен бизнес арнасы.